Бір, екі, үш. Ал кеттік ал. Деп қояды дейді. Е, трассадан шықпаңдар, трасса. Это бір бот алып жатыр, е. Ой, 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 ой. Ой, еба! Еба! Еба, мені жаман ұшырып тастады. А, міне, міне, көрдім, көрдім, көрдім. И Ей, тупой, Қай ей, тупой, тасқа жарылып қалдым. Ей, короче, барлықтарына ассалаумағалейкум, достар, сен бірге мен Әлі және де менің қасымда. Мен Мади, ассалаумағалейкум, достар. Ей, және де Және де и бәріңе сәлем, сендермен мен Ердефис. Короче, бүгін біздер Алиға қонаққа келіп отырмық. Өте, ой, бәрекелді, өте ұзақ амандасудан кейін енді мен айтайын сөзімді. Короче, достар, бүгінгі видеода біз жасыр іздені Free Fire'да түсіретін боламыз. Енді ол жаңа бірінші попытка кетті, бірінші попытка енді өте жақсы шықты, бірақ та да өте хардкорный болып кетті, ана жерде кәдімгі выживание болып кетті ғой, аптечка іздеп зонаға қысылып кәдімгідей. Енді бұндай енді мүмкіндік, бұл ондай енді жаман нәрсе болмайды деген ойдамын. И солай керемет етіп түсіреміз деп ойлап тұрмын. Ал и видеоның басынан кішкене жайлап спойлер берейін, мына жерде жайлап түсіндіріп кетейін. Біз, короче, үшеуміз бір жерге түсеміз. Грайворт, обсерватория и Булсай. И сол жерде біз сразу бір-бір машинадан тауып и таңдаймыз. Мысалы үшін, егер де біз Грайворт таңдасам, Мади Булсай, мен обсерваторияға қалсам, и солай үш машинаны тығып тастаймыз да, и ортаға жиналамыз да, сол берілген уақытта бірден іздеу керекпіз. И сондай өте қызық болады деген ойдамын. Сондықтан да видеоны давайте лайктарыңызды басамыз, ана тіркелеміз, и біз не істейміз? Че там? Кеттік, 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 кеттік. Кеттік, кеттік, бастайық ал. Zombie apocalypse. Короче, достар, міне, біз осы обсерватория, Грайворт, Булсай үшеуіне сразу секірмей бөлінбеңдер, сразу былай где-то осы жерге келгенде секіріп кететін боламыз. Зона Қалай? Иә, аппалса светоке жаяу бара саламыз. Катюшадан әйтеуір бір машина алып, Грайворттың алдына жиналамыз да, и сол жерден уже нормальный машина түссе, енді сөйтіп не істейміз. И сосын бір біріміздің машинамыз, сол тапқан машина бойынша енді сумма болады тоже, давай секіре берейік. Сумма болады тоже, гонка болады, и сосын тағы да бір үшінші бір сайыс бар, тоже гонка. Ол тек қана 100 метрге тіке жолда сияқты. Енді біз мына Бермудтың ішінде ондай жол болса, енді максимально Ұшып батқанда кішкене машиналар Ей, кім болсаңдар болса, алыңдар. ей, кім бимаса кетіп қалам. Бимаса кетеді, машина бар, сразу айдап әкеле салыңдар. Көрдің бе машина? Е, мына Катюшаның мына Екі машина бар. Біреуі квадроцикл, біреуі біреу андай машина. Тук-тук. Тук-тук. Пикап машина. Ей, қайсысы ыңғайлы өзіңе алып кетсе, қайсысы ыңғайлы? О, менде де пикап. Сенде де пикап мастер? Пикап Ойбой. мастер. Е, онда маған сразу машина, сен Катюшадан таптың ғой да? Е. Онда Мына маған мына гараждан таптым, ау. Ана гаражда болмайды ау. А, болмайды, болмайды, болмайды. Онда мен Вообще. Грайворттың алдында бір тұратын бар, Булсай жақта. Короче, достар, осындай хардкорный біздер дейтін ана жерде зона қысуы мүмкін, и және де тағы да бір боттар, әдейі ботский аккаунт аштық, өйткені шынайы ашсақ, енді адамдар секіреді, и сол жерден уже қырылыс, в общем, әйтеуір сұмдық болып кетеді ана жерде. В общем, в общем. Ар жағын айтпай ақ қояйын. О, пикап мастер, пикап мастер, пикап көріп тұрмын. Үшеумізде пикап бар. Үшеумізде де пикап, давайте сразу Грайворттың алдына жиналыңдар, и Грайвортты тығатын боламыз, короче. И вот, мінекей, менікі уже Грайворттың алдында тұр, уже дайын тұр. Келіңдер, жігітлер, кім айтады мына жерде? Мади, Ютуб дейді өзінің кереметтей Қара, бос көрінеді. Е, Дрифт. ей, Ердейс, че там кешеше? М. Ей, Ердейс. Ау. А, тұрсың ба? Е, маған картадан қарағанда АФКшный Атып жатыр ғой ол дейтін. Атып жатсың ба? Е-мое. Е, мына жерде. Боттар атып кетті просто. Е, бол, бол, бол. Намысыма тиіп кеткен. Намысын жібермей қалды ма? Болшы, болшы, болшы. Короче, достар, міне, че там, Ердейс, қазірден бастап айта бер, қай жерді таңдайсың, қай жерді таңдайсың? Мен дейтін, мен, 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 так, мен. Давайте обсерваторияны алайын. Сен Ердейс обсерватория таңдаймын, Мари, сен қай жақты Булсай таңдайсың? таңдайды. Жаңа маған онда Грайворт қалды, Грайворттан бір керемет жерді тауып алып, сол жерге тығатын боламыз. Осындай күшті челлендж болмақ, челлендж дегенде ойын. Қай жерге тығамыз, че там бір ыңғайлы жер керек енді мына жерде. Йо, менің пикап мастер негізінде өте үлкендеу сияқты, тығатын жер қиындау болады ау. Жалпақтау кішкене. Иә, иә, Ыңғайсыз жалпақтау, тығу. ыңғайсыз болады ау, че-то меніңше. Қай жерге тығып тұрсам болады? Үшеумізде де пикап бар, не? Үшеумізде. Сосын пикап болып тұр. Ой, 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 мен че-то бір жерді көрген сияқты болып тұрмын. О, оңға бұрамыз. Міне, міне, міне. Давай, давай, тарта ма? Ой, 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 тартпай жатыр, тартпай жатыр. Ойбай, біреу тартып жатыр ғой. Давай, йо, пикап мастер. И, Ой, бұны ой, ой, ой. қай жерге тығуға болады? А, сен Булсайға шықтың ба? Е, Булсайдамын. Е, жаңа обсерваторияда бір бірінші попыткада күшті жерге. Е, мына жер болмады. В общем, короче, мына жерге ұзақ уақыт кетіп қалады, лучше керек емес. Давайте, зона белгіленді ма? Е, бізде зона. Бізде ғой. Бізде ма? Болды, онда сразу тығып тастай салыңдар. Е, короче, мен мына жерде тығатын жер таба алмай жүрмін, шынымен де. Тығатын жер, короче, ойбай, біреу атып қояды бір шегі ол. Қысылып қалған соң бір жерге. Ту, ё-моё. Давай мен болдым ау. Қыстырылысып жүрмін. Сен болдың ба? Онда Грайворттың алдына келе бер. И бір ботты өлтірдім. Короче, достар, осы жерге қойып кете салайыншы, мен білмеймін, қай жерге тығуға болады, ол жағын білмей тұрмын. И, короче, мінекей, барлығымыз жиналдық. Енді мына машинаның дауысы сіздерге қатты естілуі мүмкін, но ничего, короче. Давай, кеттік, бірінші Булсайдан барып іздейік. Үшеуміз. Мари, сен қарап шеш, примерно осы жерде деген Да, да. сияқты. Булсай Маридің жері болған, енді пикапты сіз бірден танитын боламыз. Пешком іздей беріңдерші, пешком іздей беріңдер. Машина отмай қойыңдаршы. Дауыс дауысы жаман шығады, дауысы жаман шығады. Просто видеода көрермендерге жаман шығып кете ма деген ой ғой. Но мына Булсай негізінде өте ашық алаң, примерно, но мен болсам мына жерге тығатын едім. Осы жерге тықтым екен. Көріп жіберейік. Негізінде орталарына жестко тығып тастауға болатын еді. Негізінде тағы бір локация қосу керек та, шиперді қосу керек еді. Негізінде тығатын жерлер өте көп сияқты да. А, вот, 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 мына гаражын ше. А, жоқ, гаражда ешкім жоқ. Вагон жағы мүмкін, вагон жаны. Че там, ерде сөйлеп отырсайықшы, пинг па? Жоқ, нормально. А, сосын сөйлеп Просто отырсың. так, просто так менде айтатын тема болмайды да. А, тема ма? Сенің видеоңда аузым талмай сөйледік қой. Ой, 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 мынау ма? Қайсы? Мынау ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Е, ол емес па, не? Ол емес, ол емес. Ол емес. А, алып тұрмайсыңдар ма жолдан? И қайдан білейін мен оған, сен көрмедің де. Ей, кім атып тұрған, ей? Жоқ. Короче, айналып кеттіңдер ғой бір адам атады. Ей, мынау қайда машинам дейтін сенің, ё-моё. Ей, екінші зонада бізде, прикинь, давайте тез, тез, тез. Әдемі тыққанда. Әдемі, әдемі тыққан, серьезно. Мына где-то мына гараждың ішінде или мына бүйтіп. Е, сен Донбосқо жаққа тықтың ба кішкене былай? Жоқ, жоқ, ол жаққа Кішкене былай не Сен берсең. алыссың әңгіме жақ. Мен алыспын ба? Қытай подсказка берейін ба? Сен Мен алыссың. мен алыспын, Ердеев жақын ба? Айта алмаймын. И Ердеев, значит, жақын ғой, значит, жақын ғой. Че там, ё-моё, қай жақта? Мен примерно тапқан сияқтымын, примерно. Как дедіңдер. Пример. Е, мына не грузовиктің ортасында емес пе екен? Ей, Лапутин ішін қарамаппын, Лапутин ішін қарамаппын. Ей, Лапутин ішінде тұр ғой, міне, міне, тупой, еба. Иә. Лапутин ішінде жестко тұтсаң ғой, мынау дейтін кәдімгідей. Короче, бір минус one. Давайте сендер Грайвертқа қойыңдар, Грайвертына мен қарап тұрайын. Давайте, кеттік, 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 кеттік. Кешінен кетті. И, короче, достар, обсерваторияға келдік. Мінекей, уже бізде просто обсерватория зонада болмағаннан кейін Ердеев уже бізге чуть бір нәрсе спалить етіп қойған сияқты. Обсерватория кішкене жартылай зонада, ол айтты, зонада емес деп. Значит, оның машинасы зонада емес. Мен енді ана жерді қарап келетін боламын. Өйтіп айтқан. Ей. Нақты іздей беріңдер, бір таппайсыңдар. Ну, давай, да, таппайсың там. Подсказка беріп отырсың ғой. Ей, ей, чуть-чуть подсказка бер, құрсын, ей. Вроде мына жерлерді көріп жүретін, мына жер дейтін нормальный. Ой, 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 ой. Таптың ба? Міне, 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 міне. Иә. Екінші машинаны тауып алдым. Али екі машина сұрады. Ой, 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 сразу тауып. Отыр да, отыр да, кеттік Грайвертқа. Отыр, отыр. Ойбай, түсе сал. Короче, достар, екінші машинаны уже мен Маридікіні таптым, Ердевскіні таптым. Енді ол жігіттер менікін іздейтін болады. Сразу енді Грайвертқа кетеміз. Ұшамыз, давайте барлығымыз Грайвертқа. И Грайверттан. Ал көрейік ал. И сол үшеуміз сол пикаппен бірімізге сумо, и потом тоже не қандай гонка деген сияқты сондай. Давай, ұшыңдар, ұшыңдар бірден Грайвертқа қарай. Короче, достар, үшінші зонада бізде екен, енді кәдімгі маңдайымызға беріп тұр. Енді жігіттер менің машинамды іздейтін болады. Менің машинам енді осы жерде ғой, білесіңдер ғой. И давайте кеттік, бастай беріңдер, бастай беріңдер. Мен төбесінен қарап, пикап қой тоже. Төбелерінен қарап тұрмын, қызық екен реально. И енді үйдің ішіне тыққан жоқпын, али ішіне іздеп жүрсің. Ма, мен түк-түкті үйдің ішіне тығып едім. Да, ну. Е, жаңа Ердеев сен тыққан жеріне мен бірінші каткада сол жерге тығып едім, еба, сол жерде тұрғанда кәдімгі таңғалып қалдым. Примерно сондай болады дедім. Сондай тұр ғой. Давай, давай, ой, ой, екеуі мына жаққа да, екеуі мына жаққа кетті. Че там, таба алмайсыздар Алыспыз ба пока что. кішкене, түк-түк. Сендер алыссыңдар, алыссыңдар. Мари, сен вроде, ой, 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 тупой. Мари, сен негізінде былай кішкене жақындауға возможность Мира. бар. Не, сен күтір екенсің, анау Я ана жақта курятникте тұрған че за пикап ол? Короче, курятник жақта екі пикап тұр. Сол екі пик, екі, а, екі пикап енді, сол бір пикапқа кім бірінші барады, сол тапты деген сөз. Короче, достар, мына екеуі жаңа мені спалить етіп қойды. Мен емес, сол, нені, кет сүмелеге. Мына жерде біреу Ал атып курятник жақта. Хет беріп алмады. Ой, красава. Курятник жаққа Мари кетті. Бір отряд тығып тастады ме? Красава. Вот нам. Мари үлгерді, короче. Негізінде мынаны Ердеев тапты, бірақ та мен уже, уже қызықсыз болып кетеді сразу ана жерде айтып жіберетін болсам. Короче, достар, үшеуміз бір-біріміздің машинамызды таптық, енді бізде сумо болады. Короче, достар, мінекей өзіміздің локациямызға келдік. Үш машина тұр. Мына жерде Ердеев, ана жерде Мади, енді мына жерде машиналар. Біз де дейтін пикап, жаңа пикап таңдаған болатынбыз. Мына жерде енді Ердеевтің идеясы болған болатын. Давай қызық үшін таңдамасқа, давай осыны таңдайықшы деп, қызық болсын деп пикап просто ұзақтан кейін сынады ғой деген сияқты. Әдейі іздеп жүріп зорға таптық. Ойын досың құтты. Норм-, иә, иә, давайте. Асқа асқа ойын досын құтты азайтып қояйын. 7-де тұр, давай одан да азайтып тастайыншы. 0 дейтін артық болар. 2-ге қойып қойдым, короче, Екіге қой. чуть-чуть естілетін болар, естілетіндей ғой. Ал че там, бастаймыз да? 1, 2, 2, 3, давай, кет. Одан Ай, енді жүрмей қалды. А, всё, болды, жүрді. Жарылып кетуі де мүмкін. Осы жерде осы жерде жарты сағанша, давай, екеуі, екеуі қырылып жатыр. Мына жерде біреу тұр. Ой, ой, біреу соқтым. Почти мені жарты қыпын алып тастады. Ердештіктің жоқ, ердештің қыпсында. Е, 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 а, Ердес почти нок, Ердес почти нок. Е, менің қыпымды бір бот алып жатыр, е. Ой, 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 ой. Ой, еба! Еба! Еба, мені жаман ұшырып тастады, е. Мә. Еба. Е, кет оңбаған, е, мынаны қағып кетті ме. 238 атак. Минус қой, нок деп кетсін. Е, біреу жарылып кетті. Кім? Біреу Мен жа- ғой. А, минус Ердес. Мари, тірісің бе? Е, а. Е, Минус Ердес, ал Мади Ердес. екеуміз, Мади екеуміз разын-раз қалдық. Мади екеуміз разын-раз қалдық. Қайда? Кел Екеуің оңбаған. жалдыңдар ғой кәдімгі. Кел оңбаған. Кім жарылады? Ё-моё, азғантай қып, азғантай қып. Бері кел. Менде жарты қыпы бар әлі. Атқым келіп тұр біреуді. Қайда, қайда, қайда анау? Еба, менің машинам Артыңнан бүйтіп қуалап жүр. көмек сұрап отыр. Менің машинам көмек сұрап отыр кәдімгідей. Қақсалып болып. Е, қайдасың, ё-моё? Артыңда мен 7 метр. Артыңда, артыңда. Ей, мынау дәл артынан жүрмесе, дәл артынан жүрмесе, мен кішкене бүйт. А, міне, міне, көрдім, көрдім, көрдім. И Ей, тупой. Қайерде? Ей, тупой, тасқа жарылып қалдым. Ебой. Ей, тупой, тасқа, ей, тупой, тасқа жарылып қалдым. Победа. Короче, мына жерде бір очко Мадиге, мен іздеу бойынша 2 очко маған берді. Енді ол жерде мен жеңіске жеттім. Бір очко уже Мадиге И келді. бір очко менде. Сиға, саған неге, саған не үшін? Сен ұтқан жоқсың ешқандай неде. Короче, Мен бірінші таптым ғой, пикап. ей, ей, жо, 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 Тамақ жарайды. Табудан ең бірінші көп мен таптым ғой, 2 көлік таптым ғой. И мына жерде Мади ұтып тастады Давай, давай, екеумізді. Давайте, короче, Аха. енді үшінші катка гонка болмақ. Короче, мінекей 3 темір тұлпар келді, 3 пикап, короче, осы жерден жарысатын боламыз. Короче, мен сіздерге көрсетейін, қай жерден қай жерге жарысатынымызды. И, короче, мына біз осы жерде тұрмыз, осы мосттан өтеміз. И Е, молодцы. осы Сентозаның, ей, түсініп тұрсаң, аспандар. Осы осылай жүреміз, жүреміз де, осы Кейптаунмен, и сосын былай мына жерге жүреміз де, осы трассамен қайтып, осы өзіміздің финишімізге қайтып кететін боламыз. И осындай қысқа кереметтей жол. Давайте, машина отанда бізді атып жатыр. Зона қысуы мүмкін. Давайте, А, кеттік. зона басталды уже. Зона ұстады. 1, 2. 2, 3. Ал кеттік ал. Деп қояды дейді. Е, трассадан шыққандар, трасса. Е, трассадан шық. Е, біреу мені ұрып жатыр, ей. Е, мостқа кіріп, мостқа кіре аламыз ба? Кірдім. Мен, ей, тупой. Мади мені бір сұқты. А, Мади кетіп жатыр, ал мен екінші кетіп жатырмын. Е, артынан, е, Ердес, е, Ердес, машинам жарасын, машинам жарасын. Ей, машинам. Ё-моё, машинам жарып тастады. Али жарыстан шығып кетті. Ё, Али, сен мен дос, починетін күтіп достар, отырдың. достар, короче, мен жарыстан ұшып кеттім ал. Екеуін, короче, мына жерден қарайтын боламын. Ё, Арамен мені ұшырып жіберді, әдейі ұшырып жіберді. Достар, көрдіңіздер, кімдікі әділ болды мына жерде? Ердес менің артынан қайта-қайта атты кәдімгідей. Ердес жолғыз. Екеуінің қазір жарысып кетір. Ой, ой, достар, мінекей, картадан қарап отқан өте ыңғайлы екен мына жерде. Қазір, короче, мен вышка тұрбайын, вышка тұрбайын. Екеуінің ойындарын. Ой, ой, тупой, лагать етіп кетті, лагать етіп кетті менде. Давай, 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 мін, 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 мін. Ердес чисто жолмен. Міне, міне, екеуі, достар, кәдімгідей жестко жарысып кетір. Бірінші кеткен Мади ма? Иә. Ё-моё, достар, кәдімгі, ей, екеуін де жолдан шығып кетті. Ой, давай, мостқа. Ей, тупой, мені атып тұр. Міне, міне, екеуі келатыр. Вот, ей, алға, алға жүрен, алға жүреңдер. Чё-то, чё-то, Ердес дейді, Мадиге жетіп қалды, почти жетіп қалды, почти жетіп қалды. Пакет бар да просто. А, пакет алып келатыр ма, гранатандай. Короче, вот, мінекей. Енді солға бұрыласың, енді солға бұрыласың, солға. Бұрылдық, бұрылдық. Сосын ана главный трассаға шығып алыңдар, главный трассаға шығып алыңдар. Пакет алып келатыр да просто Ердес. Пакет алып келатыр. Давай. Е, менің қасымда бас, екі бас, адам бас, атып жатыр, бас. екі жас балдар атып жатыр. Вот, вот, вот. Главный, давайте. Ең, ең соңғы главный трасса ал, ұшыңдар ал. Аны Ердес жетіп қалды. Қой. Жетіп қалды. Картадан қара. Картадан қарап Жаңа тұр. 17 метр болған, сен қалай қатты жүріп кеттің, мен өтіп қалдым. Е, финиш міне осы жерде бітеді, метка қойдым. Қайерде? Ой, Сен біреу, алыста ғой, мен Мади жетіп алайын. е, біреу жаман атады мені. Али, қара, қара. Қарап ал. Бүйтіп қара, бүйтіп қара. Өліп Ал, қалдым. міне, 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 міне. Екеуі кетір ал, мына жерде екеуі кетір. Мә. Е, мені біреу атты. Ой, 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 Ердес почти жетті. Бір ақты да финишке алғашқы болып жеткен Мади, сондықтан да Мади А. осы Е, ё, соғып кеттің ғой. Короче, Машинам жанып кетті. а, машина Ебой. күтті, е, арам болды. Ебой. Короче, достар, мінекей осындай күшті видео шықты. Біздер дейтін жеңіске жеткен Мади өйткені екі сайыста да жеңді, 2 очко болды, менде 1 очко, іздеу бойынша, жасыру бойынша, короче. Давайте мен кивиіме 5 теңге лақтырып жіберіңдер. Ал, Ердес сен 0 очко байғұс дейсің. Короче, достар, сіздермен бірге болған мен Али және де Мади и Ердефис. Видео ұнады Және деген. кім машина айдай алмайтын Ердефис. Иә, иә, және де мені жазып жіберген Ердефис. Сіздерге видео ұнады деген лайк басса, арна тіркелеміз, и күшті комментарий қалдырамыз. Жігіттер, еще осындай форматтағы видеолар түсіп тұрған қаласаңыздар, давайте комментарий жазыңдар. Мен бұндай форматтағы видеоларды көптеп түсіретін боламын. Давайте, давайте. Е, бір нәрсе сөйлесіңдерші, ей. Давай, давай. Давай.